Орал қаласына ауыр дертке шалдыққан кішкентай қызға көмек қажет. 9 жасар інжу мидың зақымдануынан зардап шегеді. Оған өте сирек сколерозды панэнцефалит диагнозы қойылды. Бүгінде інжудың ауруы асқынып, жағдайы күннен күнге нашарлап барады. Ауыр дерттен емделу үшін оның ата-анасы жергілікті тұрғындардан қаржылай көмек сұрауда. Бұл кадрлар бірнеше ай бұрын түсірілген. Видеода 8 жасар қыз барлық балалар сияқты белсенді, көңілді күйде ойнап жүр. Өткен жылдың соңында кішкентай қыздың жағдайы күрт нашарлап, жаңа жыл қарсаңында 31 желтоқсан күні шұғыл ауруханаға жатқызылған. Мен қызымның өмірін ұзартуға болады, бірақ одан жаңағы диагноздан панэнцефалиттен ол ми ауруынан жазылған адам жоқ әлемде дейді. Әлем бойынша ол жазылмайтын дерт дейді. Қазіргі жағдайда інжудың жағдайы күннен күнге тяжелый болып жатыр. Потому что мен білемін ғой, біздер Оралда болғанда басқаша олучине кішкене болды. Астанада болғанда уже сөйлеп, тамағын ішіп жатыр. Ал қазір уже состояниесі біз Астанадан келгенімізге бір 14 күндей болды. Уже улучшения жоқ, ешқандай. Уже сөйлемейді, мама деп айтпайды. Тек астаналық мамандарға қаралғаннан кейін інжуге ми зақымданған деген диагноз қойылыпты. Айта кетейік, әлемде 200-ге тарта адам осы дертке шалдыққан. Эпилепсия деп қойды, содан шыққаннан кейін үйде болдық. Уже мен ауырып атырмын, аяқ спальняда тұра алмаймын, почкадан операция болып, қызым ауырып атыр. Жолдасым жұмыссыз қалып, вақтада жұмыс жасайтын еді, сокращение болып қалды. Қызым өз бармай қалғандықтан, содан бұл таксовать етеді, екі баланы ауылға апарып жатық, үй отқан отбасымыз бітіп болды. Сосын мен кішкене аяғымнан тұрып, уже қолыма алып, өз өзімді інжуім ауырып тұрғасын қайтадан повторный больницаға түстік. 20 күндей жаттық, қанда шаптым, мында шаптым. Баланың ауырғаны ананың жанына қатты. Күн санап жағдайы нашарлап бара жатқан інжудың өмірін ұзартуға сапалы ем көмектеседі. Ребенок Баламурус інжу 9 лет. 9 жастағы інжу Балмурус нөмір 3-ші қалалық емханада тіркелген. Склерозды панэнцефалит диагнозымен диспансерлік есепте тұр. Қазір учаскелік дәрігерлердің бақылауында симптоматикалық ем алады. 2023 жылдың наурыз айында Астана қаласының ана мен бала ұлттық ғылыми орталығында ем алды. Ауруы күрделі және прогрессивті, әдетте психикалық деградацияны тудырады. 9 жасар інжу Баламурусқа қол үшін берем деген қайырымды азаматтар болса, экранда көрсетілген есепшотқа қаржы аударуыңызға болады. Тіпті аз мөлшерде болса да, баланың өмірін сақтап қалуға өз септігіңізді тигізе аласыз. Айдана Каримова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.